Ал, досым, давай, бауырым, туған күн құтты болсын. Ал, досым. Шын жүректен, брат, бізден, мына ағайын, ауылда ағайындардың атынан, бәрінен. біз өзіміз, өзіміздің роднойлар атынан. Дайынсың ба, дос? Мүшел жас құтты болсын, досым. Екі. Ағайын болайық, ағайын. Ей, дос, дос, кетші нахуй. Дос. Эй, давай, пошел нахуй. Ауыз тиме, тәтті жерінен ұрсайшы, дос. Сен малдың істеп жүрген оқы. Алып барған жерінен жесінші. Жесінші, бля, на, ерте ашып қойды. Ерте емес. Сорсаң, сүт шығады. Ей, мал ашып. Ұрсайшы, дос. Ей, шешпей ақ қой, сыртынан ұра берсін. Давай. Ей, кетші. Алсайшы, нормально. Мал долбоёб. Тоқта. Бля, сен, брат, еще бес уақыт намаз оқымсың, ей.